Қазақ ютуберлерінің бассейндегі екінші шайқасы. Бірінші бөлімнің жеңімпазы Мадияр Пернебайды орнынан кім ұшырады екен? Бүгінгі шайқаста судың астында күрес, төбелес, жекпе-жек, өмір үшін күрес бәрі болды. Жеңімпаз болу үшін жігіттер барлық нәрсеге дайын. Бұл жерде 8 ютубер бар. Әр раундта кім судың астынан бірінші шығатын болса, сол ойыннан ұшып кетеді. Достар, сендер үшін жасалған осындай керемет контент үшін лайктарыңды аямай басыңдар осы видеоға. Олай болса, кеттік. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Нони. Бүгін бізде керемет бассейн челленджінің екінші бөлімі. Бізде Қазақстаннан ең мықты қазақ ютуберлері жиналды. Осы бассейнде дәл қазір қазақ ютуберлерінің шайқасы болады. Сендер видеоға лайктарыңды басыңдар. Бүгінгі қатысушылар кімдер екенін бір-бірден шақырамын. Ең бірінші қатысушымыз достар, ол сонау Ақтау қаласынан келген Майк Миллер. Майк Миллер. Еще мен бүгін ауа жұтпай келдім міне. Чтобы қазір ауаны бір от души жұтып, мынаның ішіне кіру үшін. Достар, Ақтау қаласынан келді осы видео үшін. Сондықтан сендер осы видеоға лайкты баспасаңдар, ол ұят болады енді кішкенеше. Шотан, бүгін нешінші орын аламын деген үміттесің? Бүгін жалпы алдында естідім, бір мықты жігіт бар екен араларында, Мадияр деген. Мадияр Пернебай бізде бірінші бөлімнің жеңімпазы. Енді соны жеңу үшін Ақтаудан дайындалып келатырмын. Болды Ақтаудан желін бір аузыма жұтып дайындалдым. Бүгінгі жарысымыздың жүлдесі 50 мың теңге ғой. Болды ғой онда, мен қойылу мың. Ұтасың ба? Ұтамыз, мен болды онда. Бірінші бізде Майк Миллер төрлете беріңіз. Төрге барып тұрсаңыз. Келесі бізде қатысушымыз достар Арман Пірманов. Алейкум ассалам достар. Осы челленджге қатысу үшін мынау Ақтаудан келді. Достар, бұл Арман Пірмановты бізде таныстырудың қажет жоқ. Бұл легенда. Шымкент қаласынан келді. Нешінші орын алам деген ойдасың? Мен бірінші ғой, сен ана жылы кішкене отырып қалдың дейсің, ауа жіберіп алдың ғой дейсің ба? Иә. Мен ауа жіберіп алдым да. 50 мың теңге бүгінгі жүлде қоры. 50 мың теңге! Құрмет достар, бізде келесі қатысушымыз ол әрине бірінші сезонның жеңімпазы Мадияр Пернебай. Бірақ мен бар ғой, мен что-то қорқыватым сенен. Неге? Өйткені сен алдында 5 шанс айыр жүрдің ғой бәрін. Әшейін айырып тастадың ғой. Тем более қазір тренировка қатысып жүрмін, білесің ғой. Сен еще фитнеске қатысып жатсың. Мына жерде деген. Жеге сендерге шанс жоқ ау. Шанс жоқ сендерге. Қанша отыр таққаннан? 50 мың, бұл жол 50 мың. Сен 50 мыңға даже нақта күш салмайтын да сияқтысың ғой, ә? Әшейін бұлай. Әшейін ба? Болды онда. Қалай ойлайсың, нешінші орын аласың? Негіз тырыссам алып беремін бірді. Бірді ма? Бірақ Бекул маған жеке мынандай сөз айтты. Сол Бека сен айрам деді ғой. Болды, көрейік та. Финалда екеуің кездесетін сияқтысыңдар. Сәттілік ал, Мадияр. Жігіттерге сәл-пәл шанс беріп кішкене. Білесің ғой өзің? Ондай жоқ па? Тем более андай сөздерден кейін ешқандай шанс. Аяушылық жоқ. Ал достар, бізде келесі қатысушымыз ол тоже Алтыбақан фэмилидің мықты ойыншыларының бірі. Ол Тимур Омаров, Қазақстан дауысының жеңімпазы. Кәне бір вокалдатып жіберсең бір эхомен. Дауыс дұрыс шықпады ғой. Міне жақсы. Құрмет достар, Тимур Омаров, бұны барлықтарың білесіңдер. Нешінші орын алам деп ойлайсың? Бір ғой? Бір ма? Бір или екі ғой? Екі? Иә. Неге екі? Өйткені екі сан деген мен соңынан еріп жүрді постоянно. Постоянно. Жетіп алғысы келеді, бірақ жеткізбейсің ба? Мадияр мықты, Бекул мықты. Майк Миллер отам деді. Енді төрлете бер енді, сәттілік саған. Келесі бізде қатысушы достар, ол Жандос ғой. Жандос ғой. Келе қойшы, Жандос. Сен болмасаң болмайды. Сені жамандап жатыр жігіттер. Неге жатыр? Сол үшін сен айыру керексің, Жандос. Енді мен айырам, өйтем деп айтпай қойын қазір. Көреміз ғой несінде, иә? Саған сәттілік ал. Болды. Ал келесі бізде қатыс. Не істеп тұрмын алар? Сен де тұр онда, давай. Келесі қатысушы достар, бізде футболды өзінің айтуы бойынша мықты ойнайтын, өзінің айтуы бойынша прям Марадона сияқты айырып өтіп кетем деген игрок Бекул KZ.
біздің ортада, құрметті достар. Бекол бізде, уалейкум ассалам, бассейннің бірінші бөлімінде бұл жігіт қатыса алмай қалды. Бұл оператордың артында свет ұстап тұрған бейті мында. Тұрдым ғой, короче. Иә. Жүлде қоры қанша мың теңге? Жүлде қоры бізде 50 мың теңге. Нешінші орын аламын деп ойлайсың? Құдай қаласа бірінші орын. Бірінші орын? Жол бірінші орын алған? Ана ашапка ақ киіп алған. Танымай деген. Келесі біздің қатысушы талай Free Fire шиктерді айырған біздің қазіргі анда-санда менеджеріміз болып кететін, реклама тауып беретін астаналық балықшы, номер 1 балықшы в Казахстане Ареке ғой, Ареке. Бізде Ареке, қалайсың, жақсың ба? Шүкір амансың. Мына жерде балық ауласай. Ауламайсың ба? Саған сұрақ, соңғы рет. Иә, олар жынды сонда. Соңғы рет қашан шықтың балыққа? 3 күн бұрын? 3 күн бұрын қандай размері түсті балық? 2 килограмм где-то осында. Щука ғой? Щука? Нешінші орын аламын деп ойлайсың бүгін? Соңғы орын. Соңғы орын? Молодец, мойындады. Иә, сәттілік ал, қатарға тұр. Бірақ балық аулау болса бірінші орын аламын. Бірінші орын аласың ба? Сен мынандай қырмақпен аласың ғой бүйтіп, Бүйтіп шығарамын. мен секіріп бүйтіп жүзіп аламын ғой зоқын сияқты. Болды, қатарға барып тұра бер. Ана зат теріс қарап тұрайын ба? Иә. Құрметті достар, бізде ең соңғы қатысушы ол әрине мына суға батам десе де батпайтын Ақтөбеден келген Simple ғой біздің. Қош келдің, Simple брат. Мә, саған сен дейтін кәдімгідей далаға неге шықтың ба? Не, футболкың не шешпенсің? Футболкамен түсесің ба қазір? Ема, базар жоқ. Ал, Ақтөбеден қош келдің. Ассалаумағалейкум. Қай қаладансың? Ақтөбе. Ема, сен бірінші рет қатысайын жатсың да бұған? Нешінші орын аламын дедің жаңа? Бірінші орын. Бір ма? Болды, давай, қатарға тұр. Ал достар, бізде қатысушылар дайын суға түсуге. Мадияр, Майк Миллер, Арман, Бекул, Ареке, Жандос, Тима, Simple. Мен ғана қатыспаймын. Егер менің қатысуымды қаласаңдар, осы видеоға комментарийге жазыңдар, және де лайк басыңдар. Келесі 3-ші бөлімде мен де қатысушы боламын бұйырса. Ал қазір мен жүргізуші, жігіттер суға жайлап түссеңдер болады. Ал достар, бізде ең алғашқы раунд. Барлығы судың астына қазір батады. Кім бірінші шығып қойса, сол ұтылады, ойыннан шығып кетеді. Сосын 6 қалған кезде 6 батады. Сосын 5-4, 3, 2, 1. Болды. Кетті, дайынсыңдар ма? 1, 2, 3. Түс! Ема, құрметті достар, лайк басыңдар, мынаған қараңдар. Барлығы суға кетті. Кім бірінші шығып кететіні қазір бізге сұрақ болып тұр. Так. Біреу аяғын қозғалтып жатыр. Үстіне Simple ма, кім мынау? Ема, шық! Ема, шық, Тима! Ема! Жеге, тоқта, тиха! Кім шықты деп ойлайсыңдар? Бекол! Жоқ, қараңдар. Жоқ, ол емес. Тиха, міне. Құрметті достар, бізде Ареке бірінші шығып кетті. Сізге не болды? Сөзімді тұрайын дедім просто. Бағана айттым ғой, бірінші шығамын деп саған. Сөзімді құрдым деп ойлаймын, Ареке. Мынау дейді, доқ қуады екен ғой. Бағана, короче, жеге мынау ең соңғы орын алам деді да. И сол сөзімде тұрдым да. Шығып кеттім деп тұрген. Зато сөзімде тұрдым. Жарайды, сөзінде тұрды достар. Сәттілік барып. 50 мың теңге аттым біреуге. Біреуге аттың ба? Онда біреуге атсаң, призге мен емес сен шығарасың соңында. Давай. Бильярдқа барып, бильярд ойнай бер өз-өзіңмен. Ал достар, бізде екінші раунд, 7 ойыншы қалды. Кет, дайынсыңдар ма? 1, 2, 3 кетті. Миллер пысық, Миллер түлкі. Өйткені Миллер бізде ең соңынан 1 секундқа кешкіріп кетті. Енді ол ешқандай заңды бұзбайды, ол дұрыс. Өйткені синхронны барлығы бір уақытта кіріп кете алмайды ол суға.
Сық. Ал, тыныш, тоқта, не дейсіз? Аян қықтап отыр деймін біраз мала. Сен кстати бүйтіп Аяғыңды қытықтап жатыр ма? Тоқта, мейлер, сен қытықтаған жоқсың ба? өтіп барады Тоқта, бетек, тоқта. Алтыбақанның ойыншылары жалпы. Ютуберлер, бауырлар, кім сені қолдайтын көреміз, қара. Бәрінің беттері ашылады қазір. Арман шығып кетсін дегендер, тоқта, Арман шығып кетсін дегендер қолдарын көтеріңдер. Тоқта, қара, 1, 2, 3 қолдарын көтеріңдер. Арман. күліп жібердім ғой брат мен. Ол сен проблемаң. Енді сен көрдің, сенің өзіңнің бірге сыйласып жүрген адамдарың бәрі қолдарын көтерді. Мына жаққа жоламаңдар, малдар ма? Мен ортаға келмек. Малдар ма? Брат бүйтіп аяғын бүйтіп алып, кәдімгі бүйтіп тұр ғой брат, күліп жүрдім ана жерде. Қай жаққа жоламаңдар дейсің? Көрсетші кәні. Мына жаққа қарай келмеңдер. Екі біреу аяқ талап тұр ғой бля. Күліп жүрдім мен вообще отақпен. Енді өкінішті 50 000 теңгеден айырылып қалдың. Барып Арекемен бірге бильярд Бля, ойнадың. ақша не істейді дейді балалар. Сол ақша не істейді дейді. Бір-бірін сатады ғой. Құрметті достар, бізде мына жақта 6 қатысушы қалды. Не қалды? Болды, шыдай тұр давай. 1. Жерге қойсай, тік тұрсай. Аяқ тартып қалды бейшараң. Жерге. 1, 2, 3. Түс. Осы жолы ема симплдың тұрғанын дерсі. Бекол шығып кетеді ау. Блин, осы күй. Бекол өзін түсіріп атқан кадрға қарашы. Өзің түсірсе, Бека өзің түсірсе бауырым. Ё-майы. Тимур жақсы ұстап жатыр өзін. Симпл өте керемет симпл. Тиме, Бека, тиме. Сып. Анан тұрчы. Симпл, сып. Ема. Достар, бізде, мен қарап тұрмын, мына жақтан Бека бізде симплды барынша қыдырлап жатыр ма, бірдеңе істеп жатыр енді. GoPro'дан көреміз. Достар, бізде өкінішке орай, Бекол, давай кетіп шық. Бекол, сен неге GoPro'ны алып, симплға тисе бастадың? Жоқ, бізден андай болды. Жаңағы үйлер айтады да. Мені түш дейді, короче. Соны жарайды деймін. Соны мен айтамын, типа, майдар шығарайық деймін ғой. Саған хорошо дейді. Адам бәрі, типа, GoPro'да бар дейді. Сосын, бұл симплға барам дейді. Мен хорошо дейді. Слоның астына түсеміз. Мынау орында тұрған мен маған қарап отырмын, былайда камера былай апарып алғам. Сосын ақырынан симплға барды. Көтінен бүйтеді. Сосын мен уже дейім шығып отыр, короче. Сен оны қалай істейм ғой? Астына қарай көріп барасың, сол күле салдым мен қойшы дедім. Симпл айтады, тұрысы енді ішіне кіргізіп жібердім дейді саған. Сен сонда тұрсеге бүйтіп тұрсың ба? Жоқ, түсінің ішінде ештеңе жоқ. Короче, мен түсінгенім, бүліктің бәрін Майк Миллер шығарып жатыр екен. В общем, жігіттер бірінші емес, екінші емес, үшінші. Мен ойымша осы жерде чемпион Майк Миллер. Майк Миллер ма? Достар, бізде 5 ойыншы қалды. Симпл, Мадияр, Миллер, Жандос, Тимур. Комментарийге жазыңдаршы, кім шығып кетеді? Мен ойымша, мен білмеймін. Ал 1, 2, 3, түс! Қиын. Симпл жағаға шығып кетті. Бұл осы видеода бізде Тимур ұтатын сияқты что-то. Мен солай ойлап тұрмын, Тимур ұтады. Тимур мен Мадияр финалға жететін сияқты. Сондай сезім болып тұр да менде. Соңғы тройка бізде Миллер, Тимур, Мадияр болады. Симпл мен Жандос по-любому шығып кетеді деп ойлаймын. Аяғын қозғалтпа, Жандос, қозғалтпа. Кетті, Жандос кетті.
Жандос минус. Шық. Ема, құрметті достар. Достар, бізде Жандос шығып кетті ойыннан. Жандос шығып кетті. Жеге, мына жерде великолепная четверка қалды. Сұмдықтар қалды, сұмдықтар. Ема, Жандос. Сен соңғы момент аяғыңды қозғалтып бастағанда уже... Мынандай болды менде. Сразу айтайын. Мен қалай кірдім, и мына жер мынандай не болды ғой. Ауа тұрды, кекірік ше. И прям соны ары шығара алмайсың, кетіре алмайсың ғой. Неудобно болып қалды. Неудобно болып қалды прям. Енді достар, әрбір ұтылған адамның сылтауы болады, бірақ мына шынымен. Шынымен ба? Енді жарайды енді. Сен нормально шыдадың әйтеуір. Арман сияқты. Мен шықпайтын, мен аяқ жүретін, мен до конца тұрып келетін. Анау күні білесің ғой, Мадиармен до конца бұрын екеуміз. Екеуің ба? Иә, екеуміз ғой түсірген, есіне жоқ па, не видео түсірген. Иә. Мен құттықтап жіберді деп, көтек біле ғой. Финалда Арман мен Мадияр келесіз, да? Иә. Ал достар, келесі бізде GoPro-ны ұстайтын Simple-дің бетінен көретін боласыңдар, жалпы. Миллер, Simple, Мадияр, Тимур. Достар, Мадиярдан мен жаман қорқып жатырмын, өйткені бірінші сезонда бұл ешкімді сезбеді кәдімгідей. Енді мына жерде бір түлкі отыр, Майк Миллер деген. Сосын күнде спортқа қатысатын Тим Омар деген монстр отыр, қолы тас. Сосын бізде ешкімге айтпай бір мықты болып раундта келе жатқандай. Біз бұны андай іләкәр деп ойлағанбыз ғой. Андай әлсіз ше анандай анемияда өмірі. Сондай деп ойлағанбыз ғой, сөйтсек бұл мықты екен. Давайте достар, келесі раунд 4-еу қалды, суға түсейік. Кетпеу. Миллер айтады, Simple-ға GoPro ұстаған адам ұшып кетеді деп андай алдын ала шешіп қойғандай. Көреміз ал. 1, 2, 3, түс! Миллер түлкі. Мен неше рет айтпесе, Миллер түлкі депше, бәрі түсіп кетеді да соңынан. Деп кіріп кетеді ғой. Миллер бар ғой, по жизни ұтылмайтын адам Миллер ше, түлкі ғой. Уже нешінші рет ше, Жандос соңынан кіріп кетеді ғой. Менің ойымша, или Мадияр, или Тим Омар. Менің ойымша. Бірақ мына бізде естірдісің ба? Естірді. Менің ойымша, менің ойымша Тимур ұтатын сияқты осы шоу. Миллер тиісіп бастады. Шық, Тима! Шық! Короче, Майк Миллер алады да, ұтылып атқанын сезді да өзінің. Simple-ға нападать етеді ғой. Қасыма кетті өзі. Тоқта, не? Көтені тағап, қасыма кетті. Сосын мен кеттім, кетпейді. Бірақ мен үстінен қарап тұрған кезде сен бетіп жүзіп барып, соған барып Жігіттер бай ғой үшін. Соғыста любой тактика болады дейді ғой. Сен типа өзіңді әділ... Мен өзім қазір бар ғой, ең не боламын андай, қалай таңдай, жама рөлді ойнайтын адам бар ғой. Жама рөлде? Иә. Жігіттер сол үшін дайындалыңдар. Simple, енді бізге түсіндірші, қалай болды, не болды, не себепті шығып кеттің? В общем, мен қолымда GoPro болған. Видеодан көрдіңдер. Миллер жайлап келеді да, бірінші бар ғой. Жақтан ұстайды, қолмен итеріп жіберіп, қайттан бүйтіп астыға батырып, бүйтіп көтеріп жатыр жоғары. Амал жоқ, шығып кетті енді. Бірақ араларында жестко төбелес кетті. Көрдім мен, иә. Қырылып жатыр. Бұл андай не ғой? Жағаласпай мен интервьюін, сен өзінің интервьюінде сөйлейсің. В общем, енді екеуі де батыстың жігіттері. Сен не болса да енді конца тұрам ба деп едім. комментарийде ше, достар, мені жестко жамандайтын сияқты подписчиктерім. Но не сен қалай допустил, что типа тыныш тұрған адамдар шығып кетіп жатыр деп ше? Достар, мен мына жерде ереже кім бірінші басын көтереді, сол шығып кетеді. Иә. Сол себепті бұлар өздерін до конца ұстау керек еді. Неге провокацияға берілмейше, өздері әлсіздік танытып шығып кетіп жатыр, сондықтан маған никакие вопросы. Сәттілік? Сен өзің әділ болды деп ойлайсың ба? әділ болған жоқ. Әділ болған жоқ. Енді ол өзінің ойы достар. Сендер комментарийге жазыңдар достар, бұл қалай жалпы әділ ме, әділ емес па? Сәттілік бауырым. Жақсы жігіттер. Ал құрметті достар, Майк Миллер, Тимур Омаров, Мадияр Пернебай. Енді мына кезде Майк Миллер ешкімге тиіспеймін дейді. Кеттік ал, суға түсеміз. 1, 2, 3, түс. Үшеуі бірдей кірді суға. Мәссаған, мына жолы енді қалай болады екен. Жота мен Майк Миллерден сескеніп тұрмын достар. Майк Миллер бізде бірінші шығып кетуі мүмкін. Одан кейін келесі финал.
финалда мәссаған. Миллер что-то қозғалып бастап жатыр. Тимурға тиіскісі келіп жатыр. Өзіне де жауап қайтарайық та кішкене. Симпл дұрыс па? Ема, ана Тимурдың көтіне шығып жатыр анау. Ема. Тимур отыр прикинь. Миллер Тимурдың көтіне шығып жатыр. Тимур. Ема. Жесткий соғыс кеткен. Қатып жатырмыз. Жаңа Майк Миллер шықты. Достар, короче, жаңа Майк Миллер осыдан алдын айтты ғой, соғыста любой способ ол болады деді да. И енді өзі тиісіп бастады, бірақ Тимур оған отпор берді. Қандай дейсіңдер ме? Аяғымен бүйтіпше андағын. Бүйтіпше. Тимур, сен отпор бере алдың. Миллерге ше. Тимур, хорош. Давай. Мен айттым да, бағана финалда Тима мен кім қалады деп айттым. Оны мен де айттым ғой. Біріншіден мен правилада естіген жоқпын, потому что ешкімге типа қырықтау болмайды деген сияқты. Сол үшін оны қолдандым. Екіншіден өмір тәтті болып көрінбесін деп балдарға арасына сынақ беріп тұрдым да, по-своему. Бір жағынан ол да жақсы шығар. Енді әрқайсысы сынақтан өтіп шықты по-своему. Енді бұндай болмаған, біздің контентте болмаған. Миллер өзінің бір какой-то бір методын, стилін алып келіп жатыр ғой, короче. зато мен қара, мен соңғы емеспін, үшіншімін. Зато үшіншімін. Ер кезегі үшеу дейді ғой. Сол үш болып тұрмын ғой енді ағай. Сол үшін Майк Миллер дұрыс істеді деп айтшы. Құтты болсын ал. Все, енді қалған жігіттерге победа болмай-ақ қойсын. Құрметті достар, бізде финал. Балдардың барлығы жиналды, міне қатысушылардың. Қол бұлғап қойыңдар операторға. Екі титан, монстрлар, түсеміз суға, давай. Короче, мадиарда рекорд мен жасырадым да, 5,5 минут екен. Маған мен шок болдым. Мен реально 5,5 минут ұстаған болса, хотя 5,5 емес, 4 минут ұстаса, мен реально қолымды беремін, еркексің деймін ғой. Еркексің, я өткен 4 минут ұстауды суды. Осыдан кейін қазір жеңімпаз анықталады, сосын тексереміз. 1, 2, 3. Ал кетті. Ема, достар, мұнаған лайк баспасаңдар бар ғой, білмеймін енді. Бізде Мадияр өзін түсіріп жатыр. Екеуі де анандай тихо жеге, анандай положениеде ауада ұшып тұр екеуі де. Денелерін бос жіберген. Бұл ең дұрыс позиция. Сендер де біреулерің бүйтіп жатсыңдар, аяқ қозғау, қате ол. Ең дұрыс позиция бұл тастадың өзіңді міне. Кәдімгідей көмектеседі ол. Тимур шықты. Бізде Тимур бірінші шығып кетті, Мадияр Пернебай тағы да жеңімпаз ғой. Не болды? Неге? Короче, мен құрт кеттім, өзім құрттым. Ана алдында мен, короче, бүйтіп аламын ғой. Өстіп такансы тұрамын да, дені ұстап. А бұл жолы мен деп алдым да, деп жұтамын ғой өзінше. Психологический атака. Жоқ, минут да, и сен же суда. Жоқ. Мен, короче, мен тәсілімді өзгертейін дедім да, деп деймін жұтып жатырмын. И ол болмайды деген, короче, аңғытақта шығып кетті, короче. Неге финал дегенде? А мен негізі... Жоқ, неге финал дегенде? Солғы мен өзінше бірақ... Ана күнде біз сөйтіп алға 4-шіде, и сен сол психология... Ол 4 минут шыдамайды, просто психологически сындырып. Менің өзім негізі рекордым, мен... Жоқ, ондай вообще психология өтіп кетті. Жоқ, тыш. Мен есіме енді түсті. Бірінші бөлімде, достар, серьезно, Мадияр болды ғой дәл осындай ситуация. Сен психологический атака жасаған. Жоқ, бірінші сезонда типа ол айтты сондай бір сөздер ше. И сосын маған өзі айтты, типа мен сөйтіп атака жасайын деп сен айттың, болды да? Жоқ, ол өзі айтты ғой. Ол тұра алмайды ол. Жоқ, 5,5 минут тұрмасын. Но 3 минут. Жоқ, 3 минутта тұра алмайды ол. 4 минут тұрса, базар жоқ. Тимур, бұл жерде мәселе мынау бар ғой. Даже 3 минут тұра алмайды шын өмірде. Ол саған просто өтірік айтып тұр, иә. Жоқ, өтірік айтып емес, ол өтірік айтса, ол өзі өтірік айтты ғой. Мен просто тәсілімді өзгерттім де, сол менің ошибкам болды. Ошибка содан басталды ғой, сен ана 4 минут тұрады екен, мен тәсілімді өзгертіп беремін деп
қолыңды аламын еркекше деді ғой. жоқ ол вообще оған жоқ. бірақ ұтылған адам никогда мойындамайды. ұтылған адам сөзі құрсын. жоқ мен мойындаймын ұтылған базар жоқ, просто енді жаңа 5,5 минут деген сол дәлелдемеді де. 5,5 минут байт осы 40 неше секунд болды жандос? 53 шақ секунд мысалы. Бір бетке де жетпейді. Олар ғой. 1:53 сен Тима қара, Вообще даже. Тима сен мына жерде серьезно түсіндіріп жатсың ғой, бірақ мына малдар бар ғой. Үстіңнен күліп тұр. Ал Мадияр бізге айтып берсең жеңімпаз сенсің ғой. Не жағдай болды, қалай болды? Не жағдай болғанда мен магазиннен аңып бартқам негізі. Қасынан Тима шығып маған дәлелде деді. Сонымен не керек, короче, не қоясың дедім накану. Нони дәлелдеген үшін 50.000 қойып жатыр дедім. Алдым 50.000 теңгеңді, саған дәлелдедім. Олар құрметті көрермендер, видеоның соңын осындай кереметтей отырысын аяқтағымыз келіп тұр. Бүгін бізде көңіл-күй өте керемет. Иә, достар, осымен видео аяқталды. Видеоға лайктарын басыңдар. Жігіттердің барлығына осы еңбекке, осы үлкен жұмысқа лайктарыңды басыңдар. Ана ауырына саусақтарың бар ғой, 1 тонна бұлай көтересіңдер да, міне бұлайынан. Ана лайкқа бұлай бүйтіп басып жібересіңдер. Сол үшін достар, бассейннің 3-ші челленджі бұйырса шығады. Кімдерді шақырайық? Ютуберлердің аттарын жазыңдар, бағана қойған сұрақтарға жауап беріңдер. Иә, келесі видеоларда көріскенше достар. Давай. Сау болыңдар.